үнемі сатып алатын керешкелерді, яғни қытырлақ нандарды үй жағдайында жасайтын боламыз. Бізде осылай өте мол болып шығады және де өте оңай жасалады. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге осындай бір дана нанымызды алып, үстіңгі жағын алып тастаймыз. Видеоны қарамас бұрын менің арнама тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Менің арнамнан көптеген пайдалы оңай рецепттерді таба аласыздар. Және де лайк басып, пікір қалдырып қолдап отырсаңыздар. Нанымызды осылай жіңішкелеу етіп, пышағымызбен кесіп аламыз. Осылай жіңішке етіп кесеміз барлығын. Бір жасағаннан шығады және де дәмі де өте қытырлақ, күшті болып шығады. Балаларыма жасап бердім, өте қатты ұнады. Ал енді сіздермен де бөлісіп видео түсірдім. Ал енді осы кесіп алғандарымызды ортасынан тағы да бір кесіп, осылай ұзынша етіп кесеміз. Ұзынша жіңішкелеу етіп кесіп аламыз. Мінекей осындай пішінде болады бізде. Барлығында осылай дайындап аламыз. Осы кезде пешімізді 200 градусқа қыздырып қоямыз. Мінекей барлығын дайындап алдық. Ал енді пергамент төселген противенімізге нандарымызды салып аламыз. Барлығын да салып алдық. Ал енді осының үстінен біз паприкамызды сеуіп аламыз. Және де өзіңіз ұнататын дәмдеуіштерді қосуға болады. Осылай кішкене себелеп шығамыз. Және де сұйық майды осылай щетканың көмегімен сеуіп шығатын боламыз. Осылай себелейміз. Ал енді біркелкі болғанша араластырып жібереміз. Араластырып болғаннан соң барлық шетіне біркелкі етіп жайып аламыз. Және де қызып тұрған пешімізге жібереміз. Толықтай қызарғанша ұстаймыз. Аз ғана уақыттың ішінде бізде дайын болып шықты. Өте керемет, қытырлақ болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Әсіресе балаларға қатты ұнайды. Баршаңызға ас болсын, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.